Таң саз беріп ақты күн шығар жақтан, оянды бәр шеқалық, бізге не болды? Қара түнлер өтіп дауыс қосқан жан, қуанды бәр шеқалық, бізге не болды? Бұл таңға сәлем бер, тұр қарақалпақ, аралас нұрына жүр қарақалпақ. Езілдің, еншілдің, ісің еді хақ, жұртлар араласты, бізге не болды? Сейфулғабит Мәжитов 1869 жылы Қазан губерниясы Арша районы Өртем ауылында Жарлы диқан семьясында туылады. Сейфулғабиттің әкесі Мәжит Абдулкарип ұлы 1877 жылы туылған жерін ашаршылық себеплі таслап, тосып кетуге мәжбүр болады. Ол дәслеп Оренбург, Ақтөбеде аз ғана уақыт оңысып, соңынан саудагерлердің каруанына ілесіп, Қоңыратқа көшіп келеді. Шаққан һәм зейінлі Сейфулғабит енді қарақалпақ балаларыменен ойнайды. Халықтың тілін һәм мәдениетін тереңнен үйренеді. Ол күлең болыстың қаткері болып істеген уақытында ұлы қарақалпақ шайыры Бердақпенен ұшырасады. Һәм бұл ұшырасу Сейфулғабит Мәжитовтың көз қарасларының қалыптасуына шешуші тәсір жасайды. Осы дәуірден баслап қарақалпақ халық ауызекі творчествосының һәм классик шайырлардың әжайып шығармаларын ерінбей жинайды. Жас Сейфулғабит Қазан губерниясы менен үзіліксіз байланыс жасап, сол жақтан түрлі әдебиетларды алдырып оқиды. Һәм халыққа білім берудің тәріптары болады. Бұл іс оның білімінің артуына, ой өрісінің кеңеюіне, әдеби творчестволық іске тағы да қызығуына жәрдем етеді. Сейфулғабит Мәжитов 1907 жылы жазылған Ниет болысқа арналған қосығында халыққа білім һәм өнер үйрету үшін жаңа ұсылда мектептер ашу керектігін ескертіп, Шымбайдың жері кең, суы пәрауан, лекін білімнен жоқ еш наму нышан, 20 мың үй, 120 мың жан, бір мектеп жоқ білім алмаға. Ең аңсат жол бүгін ұсылы жәдид, қабыл етсең жайдық алдыңа қадид, ақыл айтпақ сізге кәмина мәжид, қиял етер тек ядыңа салмаға. Сейфулғабиттің бұл орынлы тілеклерін ниет болыс қабыл етпейді. Өйткені орыс патшасы менен чиновниклерінің тикарғы мақсеті жергілікті миллет уәкілдерін сауатсыз қалдырудан ібарат. Егер олардың милли сана сезімін оятып, көзі ашылса, азатлық һәм қаресіздікке ерісу үшін әрекет ететұғыны ақ патшаның әмелдарларына аян еді. Бір 1912 жылы Сейфулғабит Мәжитовтың семьясы Қоңырат қаласына көшіп келді. Бұл дәуірде қалада онлаған татар қожалығы болып, олар өз алдына Ноғай көшесін пайда етеді. Бұл көше рус һәм басқа да халықлардың ең жақсы дәстүрлерін, ағартушылық идеяларын таратушылық орай болды. Қоңыраттағы Ноғай көшесінде жасаушы татарлар
Ғабдулла Тоқайдың қосқылары менен поэмаларын Қарақалпақ арасына таратушылар болды. Олар татар тілінде пьесаларды сахналастырды. Және бұл спектакльлер Қарақалпақ халқының мәдени тұрмысында үлкен жаңалық болды. Сейфулғабиттің келешекте көрнеклі мәдениет қайраткері, белгілі драматург һәм прозаик болуына ұнамлы тәсір жасады. Сейфулғабит Мәжитов Қарақалпақ тілінде жазылған тұңғыш сабақлықлардың авторы болып есептеледі. Ол дүзген тұңғыш сабақлықлардың бір айырмашылығы, оқу құраллары тек мектеп жасындағы оқушыларға ғана арналып жазылып қоймастан, әр қилы кәсіпте істейтін ересек адамлардың сауатын ашуда да өз алдына мақсат етіп қойды. Қарақалпақ тілінде әліппе, сауатсыздықты сапластыру курсларына егеделер сауаты атлы екі атамадағы сабақлықларды түзді. Ол Қарақалпақ тілінде оқу кітабы Ташкент 1925 жыл. Қарақалпақ әдебиетінің жинағы атлы сабақлықларды мектеп оқушыларда, үлкен жастағы адамлар да пайдалана беретін еді. Хақиқатында да Сейфулғабит Мәжитовтың осы аталған 4 сабақлығы 1925-29 жылларда мектеплерде һәм сауатсыздықты сапластыру курсларында да оқытылып, олардан бірнеше мыңлаған адамлар білім алды. Сейфулғабит Мәжитов түзген сабақлықлар өз алдына тикарғы екі мақсетте. Қарақалпақ жастарының тезірек сауатын ашу һәм жаңа заман рухына сәйкес оларға тәрбие беру вазифасын қойды. Оқу кітабында шығыс халықларының көбісінде ұшырасатығын Хатамтай Жомарт, Хатамтайдың інісі, Қожа Насреддиннің ақлығы ұсаған ертеклерді жарияланған болса, егеделер сауатында Қарақалпақ халық ауызекі әдебиеті һәм классикалық поэзиясының үлгілері Өтепберген бай, Шымбай қаласының құрылуы, Шымбайдың атасы, Айдоспи менен Маманби, Әжнияз шайырдың Бозатау поэмасын оқушылардың диққатына ұсынады. Тұңғыш сабақлықларға енгізілген бұл материаллар мазмұны һәм жанры бойынша рәң-бәрәң болып, оқушылардың тез сауатын ашу үшін имканият тудырады. Хақиқатында Сейфулғабит Мәжитов жадид ұсылында ашылған мектеплері, Қарақалпақ тілі һәм әдебиеті бойынша дүзген сабақлықлары, дөреткен көркем шығармалары арқылы жас әулетлердің санасына, өз ана тіліне, өз ватанына, туылып өскен жұртына шексіз мехір мұхаббатты оятуға һәм еркіндік үшін күрес сезімін тәрбиелауға әрекет етті. Сейфулғабит Мәжитовтың әдебиетта Сәпура деген лақабы бар еді. Ол өзінің заманласы Шымбайлы шайыр Қазы Мәулік пенен бірнеше рет айтысты. Қазы Мәулік тәрипіңді естіп, ғайбына дослықты ізхәр әйледім, дослық ықрары мәккән болсын деп, бірнеше сауалым таяр әйледім. Тілің бұрра емеш, өзің һәм молла, қаддың зиба емеш, гүл жүзің рана, молла Хажнияз яки Күнқожа артық деп ештіп, інкар әйледім. Ағатушы шайыр Сейфулғабит Мәжитов оқу құралларын жазу һәм басып шығару, орайлық баспа, почта, телеграф, облыслық халық білімлендіру бөлімін, Еркін Қарақалпақ газетасының жауаплы секретары вазифаларын атқарды.
Қарақалпақ халқының басынан кешірген тарихи вақияларды кең һәм айқын сәулелендіру үшін әдебиятымызға жаңа жанрларды, жаңаша сөйлетлеу ұсыныларда, проза һәм драматургия жанрларында күшін сынап көрді. Және ол Сүйін һәм Сара, Құлмұрат, 19 романлары менен бірге Ерназар Алакөз, Гүлім Тайым, Жігіт болдық, Сабақ, Соңғы селтең, Бағдагүл ұсаған пьесаларын дөретті. Nesi soraysam, nesi amalık buladı? Ne kayar zegerimde aytayım ba? Ya şıbınga talanlarımda aytayım ba? Bәрі. Havna boz ağamın otur degen yerinde, Avma Tirzan'ın yesiginin ağınдағы sarmanın boyunдағы kalın büktün arasında oturman. Şaudan şıbınga talan, oy derim. Hav menden kabar alatın bir iç yok. Hav mende adam balasıman. Kaşan oturayım? Kız kayda kız? Ağırsında kızı köreyim, barayım bunun bir yana şakarayım deyip öyle barsam. Kamdan kabarsız, parvayı panser uykunu uğrayım batır. Vay sana naysa be. Aşım deyip gitti. Bardım, her yukladım sen misin? Kışık yer sürmedip kamisinin aslına aldım kaldım. Urvatta. Benim urvatkanım senek emez, erkesi boşluktu o. Urvatta ardından gelip kendisine bir tüydüme desin. Umakasın atayım kuladım. Altıma desin tepkinin aslında alvatır. Vay. Sondan keyin. Ne var senden keyin? Ya Ne oldu? ne var oldu? O bir karasam Aymereke'nin kolunda voklav, Semekesinin kolunda ataşkur. Vay. Ağdarım, urvatır, tongurum, urvatır. Sirpem çıkardı koya kaçana. Bir vakti öldü dedi bilemem. Ayağından sürüp tarafa çıkarttı tasladı koy ağacan. Сейфулғабит Мәжитов Қарақалпақ халқының тарихын, әдебиетін, үріп-әдетлерін жетік білді. Өзін Қарақалпақ халқының бір перзентімен деп сезді. Һәм халық батырларын, елдің басшыларын, шешен шайырларын мақтап, олардың көрсеткен ерлік істерін әулетларға үлгі ретінде өз шығармаларында қалдырды. Тілекке қарсы, Сейфулғабит жасаған орталықтағы сиясат тез өзгеріп, оның талантын hürmetlеушілерден көре бекарлаушылардың пікірі үстем болып кетті. Мәжитов ұсаған жазушылар баспасөзді, әдебиятты, өздерінің байшыл, миллетшілік идеологиясын өткеруге пайдаланды. Олар минеткешілерге өз идеяларын сіңдіріп, оларды Совет үкіметінен ұзақтатқысы һәм кейін тартқысы келді деп жазады. Сейфулғабит Мәжитовтың барлық творчестволық қызметлері жоққа шығарылды. Қарақалпақ әдебиятындағы буржуазиялық миллетшілер һәм олардың қауінгерлері деген критикалық мақалада Сейфулғабит һәм Рахым Мәжитовларды контрреволюцияшылар, миллетшілер деп атады. Аталып алалы Мәжитовларды антисоветлік оңшыл троцкийшіл блокқа қатынасушылар деп айыптап, қамаққа алды. Һәм олардың қылмысы ісі тергеу органларына өткерілді. Хақиқатында да жеке адамға сыйыну дәуірінде алымлар менен жазушылардың ілми творчестволық жұмыспенен шұғылдануы үшін еркінлік берілмеді. Олардың алдында төмендегі екі жол. Бірінші жол
Хақиқатлықты айтқан үшін халық дұшпаны, ямаса контрреволюцияшыл миллетшіл деп аталып, ауыр жазаға тартылуы керек еді. Екінші жол, жағдайға бейімлесіп, хақ адамлардың үстінен өсек таратып, кәсіплес достары, хәтте туысқандарына қиянет жасау керек еді. Сейфулғабит Мәжитов өзінің адамгершілік хүжданына дақ түсірмеді. Жазушыны қамаққанада көп қинады, шыдады. Бірақ садист тергеушілердің оға да аса қинаулары себебінен 69 жасар жазушы, ағартушы Сейфулғабит Мәжитов 4 күн түрмесінде өз жанына өзі қастерлік етіп қайтыс болды. Сейфулғабит Мәжитов Қарақалпақстан АССР прокурорының 1958 жылы 29 сентябрдегі қарары менен ақланды. Республикамызда Сейфулғабит Мәжитовтың ісмін мәңгілестіру бойынша атына мектеп, көшелер, колледжлер қойылды. Ағартушы шайырдың қалдырған әжайып мирасларын бүгінгі күннің талапларына муапық жаңаша бағалауымыз тиіс.